Ал Астанада статистика агенттігінің бұрынғы басшысы Анар Мешімбаеваның соты жалғасып жатыр. Бүгін оның экс-орынбасары Нұрман Баянов шақыртылды. Ол осыдан 5 жыл бұрын халық санағына бөлінген ақшаны қолды етті деген айыппен 6 жылға сотталған болатын. Куәгердің сөзін тыңдаған әріптесім Индира Жылқайдарованың репортажын көріңіздер. Статистика агенттігінің бұрынғы төрайымы Анар Мешімбаеваға қатысты сот процесіне бүгін басты куәгерлердің бірі шақырылды. Ол төрайымның бұрынғы орынбасары Нұрман Баянов. Экс-шенеунік абақтыдан қолы кісендеулі күйі жеткізілді. Анар Мешімбаеваның адвокаты Ботагөз Бейсенбаева кісенді уақытша шешуді сұрап еді, қараулы рұқсат бермеді. Әрі сотталушының маңынан бір адым алыс кетпей күзетумен болды. Нұрман Баянов, естеріңізде болса, 2009 жыл халық санағына бөлінген қаржыдан қымқырды деп айыпталып, 6 жылға сотталып кеткен болатын. 5 жыл түрмеде жазасын өтеп жатқан ол көп дүниені ұмытып қалғанын айтты. Бірақ Мешімбаеваның оған ешқандай қысым көрсетпегені есінде. Допустим, не хотите вы подписывать, она вас заставляет, обязывает и так далее. Это исключено. Бланкілерді сатып алу кезінде конкурстық комиссияның төрағасы болғанда осы Нұрман Баянов. Сондықтан адвокат одан бланкілердің бағасы туралы сұрап алды. Жол көлік шығынымен қоса есептегенде екі жағыда пайдаланылатын санақ қағазының бір парағы 17 теңгеден болыпты. Тергеушілердің пікірінше мына бланкі 3 теңге тұрады. Ойлаңыз, ылғал сіңдірмейтін сапалы екі жағыда қажетті ақпаратты толтыруға ыңғайлы етіп жасалған мұндай қағаздың 3 теңге тұратынын қайдан көріп едіңіз? Мүлде шындыққа сәйкес келмейді. Тіпті депутаттар 2007 жылы бұдан көлемі кішкентай бланкіні 18 теңгеден деп бекіткен болатын. Тергеу барысында анықталғандай ұлттық халық санағын жүргізуге 1 миллиард 144 миллион теңге бөлінген. Оның 379 миллион теңгесі ғана мақсатына жұмсалса, қалған соманы агенттіктің лауазымды тұлғалары мен жеке меншік кәсіпорындар талан-таражға салған делінеді тергеу материалында. Айта кетейік, Нұрман Баянов өз сотында айтқандарын бүгін тағы да қайталады. Ал Анар Мешімбаева болса, өзінің бұрынғы орынбасарының адал қызметкер болғанын атап өтті. Нұрман Баяновтың көрсетіп айтқандары қалай сізге шындыққа сәйкес келеді ме? Это человек очень интеллигентный, очень образованный. Поэтому я думаю, вы сами слышали. Естеріңізге салайық, 2009 жылдан бері халықаралық іздеуде болған статистика агенттігінің бұрынғы басшысы Анар Мешімбаева өткен жылы Мәскеуде ұсталып, 2013 жылдың қыркүйек айында елге экстрадицияланған болатын. Оған 760 миллион теңгеге жуық мемлекет қаржысын жымқырды деген айып тағылып отыр. Индира Жылқайдарова, Болат Қаманов, 7-ші арна.